Ақтөбе облысында қарғын су басқан Құмсай ауылының тұрғындары уақытша баспанамен қамтылды. Темір ауданына қарасты бұл елді мекенге 31 вагон жеткізілген. Осыдан 2 апта бұрын Құмсай ауылын су басып қалған еді. Сондағы 40 шаңырақ пен бір шаруа қожалығы көлкіген суда қалды. 27 үй қирап, адам тұруға мүлдем жарамсыз болып қалған. Жаңа баспана салынғанша мұнда вагон контейнерлер әкелінді. Ішінде жарығы мен жылуы 4 адамдық жиналмалы керуеттер бар. Тұрғындар тентіреп эвакуациялық орталықтарда жүргеннен өз ауылымызға оралғанымыз жақсы болды деп қуанып отырам. Аман қалған төрт түлігін қарап, жарамды дүниелерін іріктеп жүр. Құлаған үйлер мен қора қопсысының зерттеу акциясы жасалған, олардың бағалау акциясы да жүргізілген. Енді жаңадан тұрғызылатын шаңырақтарының ауылдың қай тұсынан салынатынын анықтау үшін арнайы мамандардың қорытындысын күтіп отыр. Қуан қарғанда шүкіршілік етеміз. Бәріміз аманбыз, шүкір. Малымызды уақытылы шығарып үлгердік, әйтеуір. Сосын енді уақытша кішкене жүрдік басында. Тумаларымыздың үйінде, содан кейін осындай вагон жеткізіп берді. Халықтың сұрауымен далада әркімнің үйінде жүрген жоқпыз, оған да шүкіршілік етеміз.